Астана медицина университетінің жаннан ғылыми кластер құруға басымдық берілмек. Мекеме ректоры Камалжан Адыров осылай деді. Университеттің негізі қаланған 58 жыл ішінде 26 мың студент білім алған. Оқу ордасынан бүгін кезекті түлектер қанат қақты. Болашақ дәрігерлерге құрмет ретінде Астана опера театры дипломды табыстау рәсімін өткізу үшін есігін айқара ашты. Бітірушілер елорданың жетекші клиникаларында тәжірибе шыңдады. Түлектердің арасында әлемнің 20 елінен келген шетел азаматтары да бар. Бүгінде оқу ордасында 64 кафедра мен 2 ғылыми зерттеу институты және заманауи 17 зертхана жұмыс істейді. Яғни студенттердің білім нәрі мен сусындауына мүмкіндік бар. Медицина – это та сфера, которая требует постоянной трансформации. Медицина саласы үнемі жаңашылдықтарды қажет етеді. Цифрландыру шарасы да бұл үрдіске ықпал етеді. Бізде заман көшінен қалыс қалмай осы озық емдеу тәсілдерін енгізуге өз үлесімізді қосып келеміз. Біздің университеттің жаңа даму жоспары бар. Оның аясында оқу ордасын трансформациядан өткізіп зерттеу мекемесіне айналдыруды көздеп отырмыз. Мемлекет басшысы университеттердің маңына ғылыми кластер құру керектігін айтқан болатын. Мамандығым жалпы медицина дәрігері. Болашақта бұйырса лор дәрігері мамандығына түскім келеді. Жалпы менің осы медицинада келгендегі мақсатым халыққа қызмет көрсету, халықтың денсаулығын әрі қарай жақсарту.